Механохимиялық синтезі. Нанокомпозиттер мен нанобөлшектердің механохимиялық синтезі. Ыдырату әдісі. Нанокомпозиттер мен нанобөлшектердің механохимиялық синтезі. Тиімділігі мен экологиялық тазалығы. Ең жоғары болатын химиялық реакцияларға арналған еріткіштерін ешқайсын талап етпейтін, немесе оның айдалануына азайтатын қасиеттерге құрғақ технологиялар ие болады. Механо-химиялық процесті осы талаптарға сәйкес келеді. Бұл үрдістер шар немесе планеталық диірмендерде сақтау кезінде пайда болатын қатты фазалық реакциялардың механикалық белсендіруіне негізделген. Берілген механикалық энергияның химиялық өзара әрекеттесуін жиі тудыратын өте маңызды болып келеді. Механикалық белсендіру шарттарын оңтайландыру үшін бір қатар факторларды ескеру қажет. Себебі механо-химиялық реакция механизмі көптеген кезеңдерді қамтиды. Мысалы, реагенттердің кристалдық құрылымдарының алғашқы деформациясы, нүктелік және сызықтық ағаулардың жинақталуы және өзара әрекеттесуі. Заттардың блоктарға диспергирлеуі, фазалық байланыс кезінде аралық метатұрақты жағдайлардың қалыптасуы. Химиялық өнімнің гомогенизациясы және кейінгі термодинамикалық тепе-теңдік күйіне дейінгі релаксация. Механикалық химиялық реакциялар өте оңай өтетін, металл жүйелерінде жоғарыда сипатталған үрдістер толығырақ зерттелді. Алайда соңғы жылдары алынған нәтижелер бойынша механохимиялық үрдістерді зерттеуге арналған иондар мен молекулалық кристалдардың перспективасы төменірек екені анықталды. Иондық кристалдардың шекарасында екі қабатты электрлік қабаттар бар. Олардың заряды және потенциалы фаза аралық өзара әрекеттесуінің өтуіне айтарлықтай әсер етеді.
молекул кристалдарында табиғаты бағыты және энергетикасы бойынша ерекшеленетін химиялық байланыстардың ең жиынтығы болады. Олардың әрқайсысы механикалық әсерге нақты жауап береді. Қызметтік топтарын түрмен орналасуын молекулада өзгерту арқылы жаңа материалдардың синтезі үшін өте маңызды болып келетін механо-химиялық реакцияның өту механизміне мақсатты түрде әсер етуге болады. Механо-химиялық процестер салыстырмалы түрде төмен температураларда кристалдық құрылымның қалыптасуы қиын болған жағдайда жүреді. Сондықтан метатұрақты күйлерді, әсіресе нанобөлшектер мен нанокомпозиттерді синтездеу үшін механо-химияны қолдану үлкен қызығушылық тудырады. Соңғы жылдары нанокристалдық материалдарды алудың механо-химиялық әдістері айтарлықтай дамыды. Механо-химиялық белсендіру процесінде метатұрақты күйлердің қалыптасуының релаксациясының және тұрақтануының іргелі мәселелерін түсіну маңызды болып келеді. Жоғарыда аталып өткендей, қатысымен тікелей механикалық ынтақтағы әдетте нанобөлшектерді алуға жол бермейді. Себебі механикалық белсендіру бетақтағы ақаулардың пайда болуына байланысты массалық тасымалдау үрдістерін жеделдетуге әкеледі. Сонымен қатар сақталған серпінді энергиялардың бір бөлігі жылуға ауысады және соққы аймағындағы температура айтарлықтай артады. Мұның бәрі қайта кристаллизациялау үрдістерінің өтуіне және одан әрі ұсақталуға кедергі келтіретін ақауларды қалпына келтіруге көмектеседі.
Бұл аспектілер нанам өлшектерді алу үшін не ғұрлым болашағы зор. Гидрогенді қоспалардың механикалық белсендіру өлпістерінде болады. Жоғары қаттылығы және беттік энергиясы бар ұзап, белсендірудің бірінші кезеңінде. Ол жұмсақ құрауыштың ұсақтау үрдісін қанықтыратын ұсатқыш ретінде әрекет етеді. Тереңірек кезеңдерде терең дисперглеу пайда болуы мүмкін. Бұл құрауыштар арасындағы бетаралық өзара әрекеттесуден туындауы мүмкін. Жұмсақ құрауыш беттік белсенді заттың ролын ойнайды және ребрилердің әсеріне қатаң құрауыштардың ұсақталуына ықпал етеді. Сондықтан нанокомпозиттерді алудың ең тиімді әдісі гетерогенді қоспалардағы механо-химиялық реакциялар болып табылады. Бұл жағдайда жаңа фазаның нанобөлшектері реакцияға түсетін фазалардың контактісінде немесе қоспаның механикалық белсендіру арқылы алынатын бета тұрақты күйлердің ыдырауы нәтижесінде пайда болады. Механо-химиялық үрдістердің бірегей ерекшелігі қоспаның құрауыштарын деформациялық араластыру немесе механикалық балқу мүмкіндігі, яғни бастапқы құрауыштардың атомдық деңгейде араластыруы болып табылады. Деформациялық араласулар диффузиялық үрдістер мен басқа релаксация үрдістері өдіріп тұрғанда төмен температуралар кезінде орын алады. Бұл метатұрақты аралық өнімдерді соның ішінде нано өлшемді бөлшектерді тұрақтандыруға мүмкіндік береді. Металл жүйелеріндегі нанокомпозиттердің механо-химиялық синтезі қазіргі уақытта белгілі және жақсы зерттелген. Нанокомпозиттердің көмегімен алынатын механо-химиялық реакциялардың негізгі түрлері көбінесе металл жүйелерінде төменде келтірілген. Бірінші, құрауыштардың бірін нанокристалдық жағдайға көшіруге әкелетін әдеттегі механикалық өңдеу. Бірінші жағдайда нанокристалдар болса, екінші формулада нанокристалдар. Жазып алыңыздар.
Бұл қуатты механикалық импульстері бар қатты заттардың қоспаларына әсер еткен кездегі нанокомпозиттерді алудың қарапайым және кең таралған тәсілі. Егер құрауыштардың біреуі қатты болса, ал екіншісі жұмсақ болса, онда механикалық өңдеу кезінде олардың біреуі кесіледі, екіншісі деформацияланады. Нәтижесінде ірі құрауыштың нанобөлшектерімен бөлінген қалыңдығы бірнеше нанометрден аспайтын жұмсақ құрауыштың пластинкаларынан тұратын композит алынуы мүмкін. Мұндай нанокомпозитті мысалы хром темір бинарлы металдар жүйесінде алынған. Мыс және хром қоспасының механикалық өңдеуін пайдалана отырып, көп болмады хром 170 құрамының механикалық қорытпасы алынды. Дифференциалдық сканерлеу калориметриясы әдістерімен және синхротрон сәулелену арқылы жүргізілетін қорытпаның зерттеуі бойынша қорытпа хромдағы мыстың қатты ерітіндісі немесе ол нанокомпозит болып табылады. Онда мыс нанобөлшектері метатұрақты көлемдік орталықтандырылған фазада қабық ядролық құрылым орналасқан. Кобальт қоспасының механикалық өңдеуімен 20-80-ге қатынасты пайызы кобальттық нанобөлшектері бөлшектерінен тұратын нанокомпозитті алу мүмкін. Құрылымдық өрістік микроскопия әдісімен нанокомпозиттің толық құрылымдық зерттеулері 15 нанометр өлшемдегі 7 кобальт нанобөлшектермен қатар мыс матрицасына 1 және 3 нанометр өлшеммен қосылған металл кластерлері бар екендігін көрсетті. Энергияның тойтаруы кезінде жиналған бір бөлігін релаксациялауға байланысты аморфты фазаның нанокристалға көшуі, мысалы темір және алюминий негізіндегі аморфты қорытпалардан нанокомпозиттерді дайындау. Аморфты оның өтуі нанокристал. Осындай процестердің мысалы аморфты темір кремний қорытпаларын өңдеу кезінде нанокристалға айналдыру бар. Бұл үрдістің қоспамен кобальт қоспаларымен жеделдетуі және баяулауы никель қоспасымен мүмкін екендігін көрсетті. Ниобидің қосылуы
әдетте осы өтпелі кезеңді тежеу және өңдеу кезінде аморфты қорытпаны сақтауы мүмкін. Егер өңдеу жиі ауада жүргізілсе, оны нанокомпозиттің қалыптасуына металл бетіндегі оксидтік қабықтың қалыптасуы қолайлы әсер етеді. Элементтердің бірін нанобөлшектер түрінде оқшаулаумен бірге интерметалит қосылысының ыдырауы. Формуланы жазып алыңыз. Күрделірек механикалық реакциялар келесі формулаларын көрсетілген. Бұл формулаларды жазып алуларымыз қажет. Мысалы, карбидтердің химиктермен фанеттердің, нанобөлшектердің, графит, кремний және қалайы бар әртүрлі металдардың өңдеу қоспалары арқылы алуға болады. Нанокомпозиттерді алудың тағы бір нұсқасы механо-химиялық қатты фазалық алмастыру және ауыстыру реакциялары. Мұндай реакциялардың мысалдары ретінде темір нитридінің металл алюминиймен немесе кремниймен өзара әрекеттесуі, және темір карбидінің хроммен реакциясын келтіруге болады. Келесі формулаларға назар аударып, осы формулаларды жазып алыңыздар. Интерметалиттің сутектендіру кезінде 10-20 нанометр болатын купер мен кобальт нанобөлшектері құрылады. Олар көптеген сутектендіру өнімдерімен қоршалады. Егер нанокомпозитті емес нанобөлшектер түрінде оның құрауыштарын алу қажет болса, онда басқа да арнайы әдістер қолданылады. Мысал ретінде олардың біреуін қарастырайық. Никель мырыш ферритінің нанобөлшектері, цинферум оттегі 4 феррит пен кварц қоспасын 200 секунд ұзақ уақыт өңдеу арқылы алуға болады.
Осылайша, 8-ден 50 нанометрге дейінгі керек бөлшектері алынды. Реакцияға түспеген кварцитті және басқа құрауыштарды металдардан бөлу алу үшін қоспаны 1 сағат ішінде 2 метр H4O4 ерітінісімен өңдейді. Бұл өңді ферит бетін зарядталуына келіп соғады. Ал қалған бөлшектер зарядталмай қалады және бөлінуге пайдаланылады. Ферит бөлшектері ғашының бақыланатын өзгеру кезінде болуы мүмкін. Зольды құрайды. Механикалық композиттен нано бөлшектерді алу мен бөлудің қызықты және тиімді әдісін жақында Маккормик ұсынды. Нано бөлшектерді алу үшін әртүрлі ауыстырмалы қатты фазалық реакциялар пайдаланады. Олар қатты фазалық өзара әрекеттесу нәтижесінде пайда болған қоспалы өнімдердің қарапайым химиялық еріткіштерде оңай ерітілетіндей. Ал мақсатты өнім болатын нано бөлшектер ерітілетіндей болып таңдалды. Мысалы, егер мырыш сульфидті нано бөлшектерін алу керек болса, онда қатты фазалық механо-химиялық реакция пайдаланады. Формуласы көрсетілген. Нәтижесінде алынған бөлшектері өлшемі 500 нанометр агрегаттарды құрайды. Олардың әрқайсысы олардың әрқайсысы өлшемі 10-12 нанометр болатын бөлшектерден тұрады. Егер бастапқы қоспаны реакция өнімімен кальций хлоридімен араластыратын болса, онда агрегаттардың қалыптасуына жол бермеуге болады. Және қажетті өнім сұңқұрт өлшемі 7-9 нанометр болатын оқшауланған бөлшектер ретінде қалыптасады. Өнімдердің қоспасынан кальций хлоридін шығарып алу метанолдағы селективті ерітумен, одан кейін мырыш сульфидінің центрифугасымен жүзеге асырылады. Сол сияқты кадмий сульфиді бөлшектер синтезделеді. Ол үшін кадмий хлоридімен натрий сульфидінің реакциясын жүргізеді. Мырыш сульфидінің жағдайында бастапқы қоспасы стереохимиялық мөлшерге қатысты 16 есе натрий хлоридімен алдын ала араластырылады. 1 сағат ішінде механикалық өңдеуден кейін пайда болған кадмий сульфиді бөлшектері натрий хлоридімен сумен жуу арқылы бөлінеді. Осы әдістің көмегімен 4-8 нанометр
мөлшердегі кадмий сульфид бөлшектері алынды. Оксидтердің механо-химиялық қалпына келтіру реакциялары белгілі. Жақына қалпына келтірілген зат ретінде оксидті емес, пероксидті алсақ, онда механо-химиялық қалпына келтіру өздігінен таратылатын жоғары температуралық синтез тәртібінде өте алады. Реакцияны Ожесінде болатын жану тәртіптің емес, әлсіз жану деп атауға болатын тәртіпті өткізу отырып, қоспаның өңдеу тәртібін өзгерту арқылы, немесе инертті еріткішпен араластыру арқылы 40-50 нанометр өлшемдегі нанобөлшекті түріндегі реакция өнімін алуға болады. Осылайша ванадий оттегі екінің тиісті металдармен өзара әрекеттесу нәтижесінде алюминат пен барий танаты алынды. Қарапайым оксидтердің күрделі оксидтердің механо-химиялық синтезін мысалы мырыш оксидінің темір оксидінің қоспасын өңдеу арқылы мырыш ферритінің нанобөлшектерін алу болып табылады. Дегенмен механо-синтезден алынған нанобөлшектер жылыту кезінде тұрақты феррит кристалдарына айналады. Сондықтан, наноматериалдарды механо-химиялық синтездеу кезінде механо-химиялық өңдеу жағдайларын оңтайландыру қажет. Әдебиетте топохимиялық реакцияның механо-химиялық белсендіруінің ерекше жағдайлары сипатталған. Литий қыздарының ерітіндіден гипситке интерполациясы оның кристалдық торында кернеулерге әкелетіндігін анықтады. Бұл кернеулер қабаттар арасында қашықтықты ұлғайтуын сыналау әрекетіндегі сипатқа ие болады. Бұл кейінгі интерколлеяциялық шарттарының жақсаруына әкеледі. Механикалық кернеулердің релаксациясының нәтижесінде гипситтің реакциялық қасиетін арттырады. Реакцияға жауап берудің жылдамдығы мен толықтығының ұлғаюына әкелетін кристалдық ақаулар пайда болады. Бұл жағдай қабат аралық кеңістігінде түрлі химиялық реакцияларды жүргізу үшін қолданылуы мүмкін. Мұндай реакциялардың ерекшелігі реакцияға жауап беретін молекулалардың бір-біріне қатысты бағдарлануын, молекулалар арасындағы қашықтықты және олардың қозғалтқыштығын кристаллографиялық бақылау мүмкіндігі. Нанобөлшектердің күрделі композицияларын дайындау қабатаралық кеңістігіне интерполирленген реагенттердің көмегімен жүзеге асыруға болады. Бұл жағдайда түрлі нұсқаулар болуы мүмкін. Екі реагенттердің қабат аралық кеңістігінде болған кезде реакцияға байланысты нанобөлшектердің қалыптастырылуы. Екінші реагент, мысалы, тотығу реакцияларындағы оттегі жүйеге сырттан кіреді, сол арқылы интерколлация кеңістігінде орналасқан қалпына келтіргішті тотықтырады. Екінші жағдайда өнім гидрогелитке
интеркалерленген термиялық ыдырау кезінде күрделі қосылыстардың құрылым сияқты қабатталған құрылымды жоюмен бірге бөлек фазаға бөлінеді. Бұл жағдайда қалыптасқан аналогтер, мысалы, перманганаттың интеркалерленген иондарының қанықпаған органикалық қышқылдармен өзара әрекеттескен кезде, мысалы, маргинс ойқыс OH4 дәрежесінде 4-2Y құрылуында қабат аралық кеңістігінде қалуы мүмкін. Екінші жағдайда өнімдер кешенді қосылыстардың гидрогенеттік құрылымына интеркалерленген термиялық ыдырау кезінде қабат құрылымының бұзылуымен жеке фазаға бөлінуі мүмкін. Ыдырату әдісі. Қарапайым оксидтердің нано ұнтақтарын термиялық тұрақсыз тұздар, нитраттар, сульфиттер, ацетаттар, оксалаттар мен гидроксидтерді ыдырату сияқты қарапайым тәсілмен алуға болады. Бұл заттар ыдырағанда газ тәрізді өнімдер бөлінеді. Бұл қатты реакция өнімнің дистерленуіне әкеледі. Әдетте процестің температурасы неғұрлы төмен болса, онда түзілетін оксидтің бөлшектері кішірек болады. Сондықтан ең ұсақ дистерленген оксидтер гидроксидтердің ыдырауы арқылы алынады. Олардың ыдырау температурасы кейбір жағдайларда әдетте тұздардан төмен болады. Мысалы, әдебиеттерге сәйкес никел гидроксидін 220 градус Цельсий температурасында ыдырату арқылы ең аз никель оксидін бөлшектерін алады. Нитраттар 350 градус Цельсий кезінде ыдыраса, 40 нанометр түмір өлшемінде ұнтақ қалыптасады. Ал ацетаты 378 градус температура ыдырататын болса кезде 23 нанометр бөлшектерін орташа өлшемінен никель оттегі ұнтағы құрылады. Осылайша пештен басқа ешқандай құрылғыларды талап етпейтін осы қарапайым әдіс бөлшектерінің өлшемі 1-10 нанометр болатын қарапайым оксидтердің нано ұнтақтарын алуға мүмкіндік береді.